Сәлеметсіздер ме достар, қалдарыңыз қалай, жақсысыздар ма, біліп жүрегімге жазылыңыздаршы. Сіздерде подписация деп қызыл болып тұрады, сол подписацияны бассаңыз, сіз біліп жүрегімге жазыласыздар. Және де лайк басуды жалынып сұраймын, өтініш достар, лайк басып қойыңыздаршы. Сіздердің бір ғана көмектеріңіз сол подписация және лайк басу. Және біліп жүрегімде басқа видеоларды қарауды сұраймын, соның ішінде өзіңізге қызықты видеолар таба аласыздар. Мысалы, Windows-тың настройкасын, Халық банк опрос жүргізіп жатыр деген өтірік па, шын ба, соны біле аласыздар. Және де Евразия банкінде кредит қалай төлеу керек екенін біле аласыздар. Ва-банк киносына мен шолу жасағам, яғни әртүрлі киноларға шолу жасаймын, әрине тек ұнаған киноларыма шолу жасаймын. Оппо память толып кетсе, соны көре аласыздар. WhatsApp группада группаның атын өзгерту үшін, мысалы, үстіне басамыз мынаның үстіне. Кешіріңіздер, мынаның үстіне басамыз мен. Одан кейін қаламсаптың үстіне басамыз. Одан кейін, мысалы, мен БЖ деп қоямын. Қойғым келеді БЖ. Одан кейін ава смайлик таңдауға болады. Окей басамын. Болды. Осылай өзгертіліп тұрады. Плейлистте WhatsApp видео сабақтар деген бар, ол сізде бірінші, екінші, үшінші тұруы мүмкін, немесе соңында, яғни ауысып тұрады. WhatsApp видео сабақтары дегенге кірем. Бұл жерде әзірше 8 видео. Өзіңізге керекті, білмей жүрген сұрағыңызға жауап таба аласыздар. Мысалы, сізге WhatsApp бизнес деген қызық болуы мүмкін. Онда мен WhatsApp бизнес туралы айтқанмын. Бір уақыттар сізде WhatsApp жасамай қалса, онда сіз осы видеоны қараңыз. Алдағы уақытта көптеген видеолармен қосылып тұрады. Әзірше 8 видео.